Прокуратураның қара тізімінде 5 ірі мекеме бар. Барлығы да Алматыдағы ірі монополистер. Құдды бір барлығы бірауыздан ақылдасып алғандай, 3 жыл заңсыз пайдаға кенеліп отырған форс мажорлыққа барып, халық тарифпен мәжбүрлі түрде төлеткізу арқылы жиналған ақшаның көлемі 6,16 миллиард теңгеге бірақ жеткен. Алматы энергосбыт, Алатау жарық компаниясы, Алматы су, Каз трансгаз аймақ және Алматы жылу жүйесі. Осы монополистік мекемелер өз шығындарын заңсыз түрде ұлғайтып, сол арқылы тұтынушылардан заңсыз ақша қаражатын алғаны анықталды. Прокуратура тексерісінің ішінде ең көп пайда тауып байыған мекеменің бірі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы. Олар өздерінің шығындарының көлемін көбейтіп көрсету арқылы сол шығынның орнын жабамыз деген желеумен 2,1 миллиард теңге заңсыз кіргізген қап-қап қаржыға қарық болған кәсіпорынның заңды өкілі былай дейді. Біз өзіміздің тарифімізді жоғары құзырлы мекемелер, Алматы мен Алматы облысындағы антимонополия комитетінің шешімімен 5 жылға бекіткенбіз. Тарифті көтеруге негіз болған себептің бірі төтенше жағдай комитеті энергия тасымалдау жүйелерін, сымдарын тексеріп, өткен ғасырдың ортасында жасалғандықтан көптеген құралдар адам өміріне қоршаған ортаға қауіпті деп тапты. Оларды қалыпқа келтіруге қаржы болмағандықтан арнайы заң түрде хабарласып, тарифті көтеруге рұқсат берді. Прокуратура жүргізген аудитті тексерудің нәтижесінде Алматы энергия ызбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де энергиямен жабдықтағы шығындарын жасанды түрде көрсетіп, 1,1 миллиард теңгеге заңсыз кенеліпті. Көгілдір отынның қожайыны саналатын Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы тарифтік сметасын 1,3 миллиард, Алматы жылу желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұтынушылардан 1,1 миллиард теңге заңсыз негізсіз ақша жинаған. 3 жыл жұртты қанап келген бұл мекемелердің басшылары да заңды өкілдері де сұрақтан жалтарды. Монополистер және тиісті кінәлі тұлғалар әкімшілік және тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қоғамдағы болып жатқан оқиғалар және басқа да арыз шағымдар, басқа да деректердің нәтижесінде осындай жоспарланған тексеріс болып табылды. Ал 600 мың теңге заңсыз пайда тапқан Алматы су мемлекеттік кәсіпорны болса, судың шығындарын тұтынушылардың есебінен жапқан құзырлы органның кезекті тексеруімен келіспей, сотқа шағымданса да жеңіліп қалған мемлекеттік мекеме алдағы бірнеше айда артық алған ақшаны қайтаруға міндетті. Айтпақшы, оңай жолмен мол пайдаға кенелген жоғарыдағы монополистер тұрғындарға алған теңгені сытырлатып мәдеп санап бермейді. Тек қайта есептеу арқылы алдағы уақытта пәтер ақыларына кететін ай сайынғы теңгенің төлемін төмендетеді. Ал алпауыттардың емес, елдің ертеңін ойлауы тиіс антимонополистердің өзі заңсыздыққа жол берген үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған екен. Бірақ қанша адамның жазаға тартылғаны туралы прокуратура ашық айтпай, анық ақпарат бермеді бізге. Әмір Болат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.